Осы жағдайдан кейін облыстың энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Бердібек Қартпаев өз еркімен қызметтен кетті. Ақтөбе облысында тұрақтандыру қорына көкөніс сатып алу үшін 388 миллион теңге жұмсалған. Өнім көкөніс қоймаларын толтырды. Былтырғы 3000 тоннаға жуық картоп, пияз, сәбіз және қырыққабат қоймаларда сақталады. Олар жергілікті алқаптарда өсірілді. Бұл ретте өнімнің бір бөлігі Павлодар мен Тараздан жеткізіледі. Өнімнің бағасы қанша болмақ және бұл көлем көктемге дейін жете ме? Айдос Мәлікұлы саралап көрді. Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы өңірлік тұрақтандыру қорын қалыптастыру және пайдалану жөніндегі оператор болып табылады. Ол отандық өндірістегі көкөністермен 100% толықтырылады. Көкөністерді отырғызу мемлекет есебінен жүзеге асырылады. Бұл мақсатқа 388 миллион теңге жұмсалды. Қазіргі таңда статфонд бағдарламасы орындауында 2018-2022 жылдар аралығында 2 миллиард 200 миллион ақша бөлінген. Оның ішінде именно сельскохозяйственное овощное направление бойынша 2309 тонна картофель қазір контрактталынған және де общий 2269 тонна жуа, 260 тонна сәбіз және де 46 тонна капуста, қырыққабат контрактталынған. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің көп бөлігі жергілікті егістіктерде өсіріледі. Агрофирмамен көктемде егін жеткізуге фьючерстік шарт жасалды. Жергілікті көкөністердің сапасын тұрақтандыру қорын қалыптастыру жөніндегі арнайы комиссияның өкілдері тексерді. Картоптың сапасы былай жақсы сияқты. Договор бойынша 1100 тонна салынып жатыр. Неден? Сәбізден 206 тонна. Қалған көкөністер басқа өңірлерден алынып жатыр. Депутаттар мен шенеуніктер көкөністерді сақтау шарттарымен, картоп пен сәбізді қала сөрелеріне жеткізу мерзімдерімен танысты. Халықты сапалы азық-түлікпен қамтамасыз ету үшін комиссия мүшелері бұдан былай тауарды сауда алаңдарына жөнелту және жеткізу процесін бақылайтын болады. Қазір мына пригородныйға келіп, стабфондтың закладкасын қарап жатырмыз. Қазіргі кезде картоп, морков, жуа салынып жатыр. Сосын біз есімізде қалды, былдағы жылдары қандай мәселемен кездестік, қандай қиыншылық тапты. Картоп пен сәбіздің бағасы былтыр өскен. Ең бірінші біздің мақсатымыз қазіргі кезде осы картоп пен сәбіз жуаны көктемге дейін халыққа жеткізу. Жақын аралықта тауар интервенциясы басталады. Бұл әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын ұстап тұру мақсатында жасалады. Тұрақтандыру қорынан өнімдерді коммуналдық нарықта және әлеуметтік павильондарда наурыз айының соңына дейін сатып алуға болады. Былтырғы жылғы жасалған келісімшарт бойынша келіп жатқан 1000 тонна картоптың, яғни бүгінгі күні 55 тоннасын алып келді. Соны өздеріңіз көріп отырсыздар. Енді бұл жерде картоптың жалпы жағдайы орташа деңгейде деп айтуға болады, себебі әлі бұл өзі кебетін деңгейі бар, яғни өсушкі дейміз. Сосын оны қайта іріктеу жасаймыз. Бұдан басқа әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы мен Павлодардан сәбіз мен картопты, сондай-ақ елдің оңтүстігінен пияз партиясын жеткізуге шарттар жасалды. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК Ақыркек телеарнасы, Ақтөбеден.